Баршаңызға сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Біз жаңа туған күніне келдік, 30 жасқа толғандар. Айша деген қыз. Қайда келдің? Апа туған күніне ма? А? Қой, жемесең келмейді. Жап, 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 жап. Күшті, құтты болсын. Күшті, күшті, өзіңе бұйырсын. Рахмет, рахмет. Қызықтап жүре ғой. Туған күні жете берсін. Аманшылық болсын. Ас болсын, алып қой. Сухой жоқ қой, бос жату жоқ қой. Елеңгір ағай, сіздің де туған күніңіз құтты болсын. Деніңіз сау болсын. Құдай екеуміз балдарыңыздың қызығын қызықтап, әдемі болып жүре беріңіз. Артынан осылардың қызығын қызықтап, дастарханыңыз бәрі толы болсын. Келсек, тойға келейік. Аманшылықта күліп ойнап өстіп. Құдай мынау өсіп ұлдарының, қыздарының қызықтарын барлығын біргелікте қызықтап жүре береді. Ел тыныш болсын, жақсылық көп болсын. Осындай жастардың Бері қараңыз. бәрімізге Бері қараңыз, жер. Өзіңнің де туған күнің құтты болсын, жасыңа жас қосылсын, сау жүріңіздер. Осы келсек, той деп келек шаңырақтан. Айтқаның келсін. Алла өмірмен берсін жастар. Не дейміз, дастархан тойға жайылсын. Айтқан келсін. Осылардың қызығын қызықтап жүре бергейсің қалдым. Әумин. Сау болыңдар. Мәз мейрам болып, күліп ойнап жүре беріп жатқан. Өзің беріңіз. Осы үйге келсек, жақсы ниетке, қуанышқа келгенбіз. Құдағай, өзіңіздің де жасыңыз құтты болсын. Жасыңызға жас болсын. Осындай балдардың арқасында мәз мейрам болып жүре беріңіз. Деніңіз сау болсын. Мына көрінген ұл қыздардың қызығын қызықтап, құдамен бірге аман отырыңыз. Келсек, жақсы ниетке, қуанышқа келгенбіз. Айтқаның келсін. Әумин. Ей. Барлықтарыңа аманшылық тілеймін, денсаулық тілеймін. Денсаулықтың арқасында өсіп, бір бірімізді көріп, мәз болып, сол дастарханда. Енді қинамашы ешкім баланы. Сау бол. Әумин. Айтқан жас болсын, өмір жасың ұзақ болсын, бақытты болсын, көрінгенмен қуан, көрінген ұл қыздардың қызығын көріп, тағатпен бірге жүре беріңдер. Құдай апа, жасыңыз құтты болсын сіздің де. Иә, ойнап күліп, осылардың қызықтарына қоймай жүре беріңдер. Айтқаның келсін. Әумин. Келсек, осы үйге жақсы қуанышқа келгенбіз. Ал саған мына құдай анау саған. Рахмет. Алысмай, давайте. Ашпадың ба? Аштың ба? Рахмет, рахмет. Талғат, Талғат күшті бұға болды. Талғаттан сұрап алдым ғой. Құтты болсын, деніңіз сау болсын, жастарыңыз тек ұзақ болсын, ауырмаңыздар. Шаңырақтарыңызда тек қана той деп керек, ақ дастархан тек қана тойға жайылсын. Өсіріп отырған ұл қыздарың тек қана биіктен көрініп, сені тек жақсы жағынан атыңды шығарып жүре берсін. Сол үшін шай ішіп қойыңыздар. Подарканы беріп тастады ғой. Жанка, туған күнің құтты болсын, иә. Осы балдардың қызығын қызықтап, қызықтап жүре беріңдер. Ең дастархандар тойға жайылсын. Құтты болсын. Айтқаның келсін. Жасың ұзақ, денің сау болсын. Осы бала шағаңыздың ортасында күліп ойнап жүре беріңіз. Туған құтты болсын, дені сау болсын, ауырма, күліп ойнап жүре бер, жұмысыңа табыс бер. Талғатпен бірге кемпірмен шал болып, немере шөбересі. Өмір жасың ұзақ болсын әйтеуір. Отбасымыздың атымыздан сыйлығымызды. Алтын сағатымыз бар еді. Құтты болсын. Құдағай. Мен де тұрамын ба? Давай, давай, тұр. Бір айда туылған кішкене келінмен бір. Төртіне қоюыңыз керек та, құдағай, екеуіңіз де өкпешемейсіңдер. Құтты болсын. Қолыңды көрсетіп жіберемін, видеоға түсіріп. Құтты болсын. Құтты болсын. Күшті екен. Күшті екен. Құтты болсын. Алдында келіндеріңіздің, ұлдарыңыздың алдында сау отырыңыз. Немере шөбересі, деніңіз сау болып. Туған күніңіз құтты болсын. Жылда осындай жақсы пішін жастар көріп, бола береді дастарханыңыз. Бас денсаулығың мықты болсын. Әумин, айтқаныңыз. Өмір жасыңыз ұзақ болсын. Осы ұл қыздарыңыздың, немерелердің, шөберелердің қолына май жалап, осындай неге жетіңіз. Нұрка, сен де туған күн құтты болсын, денің сау болсын. Өмір жастарың ұзақ болсын. Жездемен бірге ұл қыздардың қызығын көріп, соларды ұзартып, үйлендіріп, сондай жасқа жетіңіздер. Барлықтарыңызға денсаулық тілеймін, отбасыларыңызға. Түрлі бақытқа келсін. Тек ауырмаң, Талғатпен тек қол ұстасып мәңгі өмір сүр. Тек тойға келейік үйлеріне. Сол тойға жайсын дастархан. Сіздерге де құтты болсын. Тек балдар аман болсын, дендер сау болсын. Балдарыңызды қызықтап, немере шөбере сүйіп, ағаммен бірге жүре берсеңіз. Құтты болсын бәріңізге. Туған күн құтты. Сіздерге де құтты болсын. Ал Гүлжанат, туған күн құтты болсын. Денің сау болсын. Тек Талғат екеуі бақытты өмір сүрің, балдарыңыз қызығына тоймай. Сіздерге де жақсы қызмет бұйырсын біздің баланың, күйеу баланың. Өстіп дастарханда кездесіп тұра берейік. Ара құдағай, Бейнеуден құда құдағай келіп отыр. Құдағай, арнайы туылған күні, Гүлжанаттың туылған күні құттықтап. Жылда келе берің құдағай, дастархан жая береміз. Бұйырса төрті күннің Үш күн келіп, үш күн келе берің. Қата берің, үй дайын. Ақ мамасы. Той қойсаңыз. Жан Катарин. Құтты болсын сізге, қыз бізге келін, енді біздікі ғой енді. Бәрімізге құтты болсын. Ал Жанат, жаңа жасың құтты болсын, жақсылығымен келсін. Қайырлы, берекелі жас болсын. Тек не қыл енді. Бауырым екеуің бақытты болыңдар. Тәттілер көбейте беріңдер бізге. Қуанышты күндерің көп болсын. Ең бастысы дендерің сау, бастарың аман болсын. Сау болсын. Құтты болсын тағы. Жасына жас қосылсын. Гүлжанат, туған күн құтты болсын. Жаңа жасың берекелі болсын, мерекелі болсын. Бала шағаның қызығын көріңдер. Әумин, айтқаныңыз. Сау болыңыз. Әумин.